Мал шаруашылығымен айналысуға қолайлы жерлердің бірі Қатонқарағай ауданы. Шөбі шүйгін, суы мол, шырайлы мекен. Ауданға сапармен барғанда жол бойындағы қымызханаға тоқтадық. Сауса сусын, жесе тамақ, мінсе көлік болатын, жылқы малын өсіріп отырған кәсіпкер Роза Сывановамен қауыштық. Кәсіптен нәсіп тауып отырған Қатонқарағайлық тұрғын қымыз өндірудің қыр-сырын айтып берді. Мал шаруашылығына деп біз кредит алдық. Осы жолғы міне кіріп жатырмыз сыбағамен. Жақсы, программа 2020, ең бірінші кредитіміз программа 2020 болған. Ол біз ана придорожный кафе ашамыз деп, буквально 3 миллион алдық. Соңымыз міне тиынына дейін айтып отырмын, жетті. Біз соны аштық, кафені салдық. Соны қазір қымызхана ретінде сол келген қонақтарды айтып отырғызатын бір әдемі жер болсын деп. Соны бәрі ағаштан, өздеріңіз көрдіңіздер. Сол ештеме бізде емес, бәрі өзіміздің қол өнімі, осы мал өнімі, ауылды тамақ, қазақи тамақ. Қымыздың құрамына кіретін түрлі заттардың бәрі де адамның бойына жақсы сінеді. С витаминіне бай бие сүті туберкулез ауруын емдеуге таптырмасы ем. Қымызбен емдейтін алғашқы курорт 1858 жылы Самара қаласының маңында ашылған екен. Дәрігер Василий Толстиков былай деп жазған. Қымыз асқазанды ыстап, адамның өзін әлдендіред, оның тәнін жаңғыртады. Роза Сыванова да оны жақсы біледі. Бұл қымыздың көп дертке дауасы бар ғой. Мысалы, сал боп ауырып жатқан адам болады. Тіпті адам, үлкен адам қал үстінде жатқанда да атау кересі дейді ғой. Соны да көксеуі мүмкін. Сонда қымыз көксеп адам, ауырып жатқан адам қымыз ішсе, кішкене сергіп, бойына қан жүгіріп, өз жолдарына одан кейін ағзаға өте не пайдасы мол. Мына сүттің өзінің қасиеті көп қой. Әсіресе өз жолдарына, одан кейін асқазанға, ішқұрылыстың бәріне деп ойлаймын. Мен өзімде мысалы қан қысымым аз болған, анемия дейді ғой, сондай болған. Гемоглобин өте төмен болды. Соны мен ешқандай препаратсыз осы қымыздың арқасында көтердім. Мемлекеттік бағдарламалардың жемісін көріп отырған кәсіпкер жылқымен қатар сиыр санын көбейтуді жоспарлап отыр. Ресейден біз мал сыбаға программасымен міне буквально бүгін сол ана кредитный товариществодан звондады. Біздің немізді қош көріпті, әйтеу қол қойылды, одобрение получили деді. Енді міне мал келі қалу керек, ақбасты. Біз өйткені ақбас бұқалар алғамыз племенной. Енді содар сияқты өте жақсы екен, бізді мына табиғи условиядарға жақсы. Қысты, суықта жақсы, шыдай. Одан кейін сол былтырға алған бұқаларымыз жақсы болды. Бәрі малымыз төлдеді, ерте төлдеді, төлі де жақсы болды. Енді сол сауын қазір мына жылқымен араластырып, оң ғана сиыр сауамыз. Өткені сол айтып отырмай, құртырымшек, майкілегеймізге сол оң сиырымыз жетіп тұр. Ең сол, хотя бы сиырды дағы жолға қойсақ дегеміз. Өткені қазір майға өте сұраныс көп. Әзірше Роза апайдың 100 шақты сиыры, 200-ге жуық жылқысы бар. Жылқы өз иесінің көңіл күйінің қандай екенін бірден сезіп қояды дейді. Сол себепті сауға келгенде уайым қайғы, наз бен реніштерді ұмытқан жөн. Мынау ала болғаннан кейін ала пес боп кетті. Мынау бізде Василиса. Мен баладар мынаның мамасы кішкентай кезінде мына биені Васька-Васька деп кеткен ғой. Содан кейін одан туған міне Василиса, бұдан туған бар Василек, сол сияқты кете береді. Содан кейін әне бірге оны иесінің атымен Руслан деп кеттік.
мынау қоңыр бейіні қараңызшы, мынандай свет редко. Ана у нас шоколадка. Ну, шоколадка. У него табро БА, мы тоже его покупали. БА, я не стала потом это говорю, Борис Андреевич. А они понимают. Ең бірінші мұнда келгенде, 5-ші бастан кейін келген. 5-ші бастан кейін әр жылы каникулдағы шеге келдім. Нәлеме болсы. Бие салғаныма 2 жыл болды. Құлтыр үйренгім, бие салғым. Бейлерді күніне 4-5 рет сауат, арбір сауғаннан 2 литрдей қымыз алуға болады екен. Бірақ та соңғы сауында олар сүтті толығымен түсірмеу мүмкін, сол кезде жандарына құлындарын жібереді. Правда, говорят, что какие-то плохие мысли, когда взбиваешь, не должно, чтобы было? Не должно. Даже вот ругаться не должно быть. От этого вкус портится. Это, я говорю, это тепло. Катон-қарағайлық кәсіпкердің қымызын Шығыс Қазақстан облысы былай тұрсын, Нұр-Султан, Алматы тұрғындары жақсы біледі. Жас басталысымен тапсырыс беріп, тонналап алып кетеді. Тауарды жеткізу үшін арнайы газельде сатып алыпты. Мемлекет көмегінің арқасында. Қазіргі кезде қуантарлық жағдайға жетіп отырмыз. Қазір бұрынғыдай реклама, ана мынау әсерелеудің қажеті жоқ. Өйткені халықтың өзі қазір көзі жетіп отыр. Бұл жылқының тағамының бәрінің сүті де, қымызы да, салмалы да, және ашық келе жатқанда бізде салмалы дейді. Сонысының бәрін пайдасын халықтың өзі сезініп отыр. Қазір міне Ақтаудан келетін кісілер бар, олар біздің жылқының сүтін ішіп ап, неге біздің Ақтаудың сүтінен өзгеше мынау деп. Бізге сол сияқты мынау неге осындай деп. Соны ойлаймын енді біздің мына шөптің қасиеті ме деп. Қымыздың дәмі сол қалпында, сапасы сол қалпында, қазір күшіне енді, сол келіңіздер, ішіңіздер, тосудамыз.